Саламатсыздар ма, YouTube арнама қош келіпсіздер. Сіздермен бірге Диана. Бүгінгі видеода біз осындай өте дәмді керемет болып шығатын қысқа дайындалатын салат дайындаймыз. Қысты күніне салат дайындаймыз. Бізге керекті заттар қызанақтар, жуып тазалап алдық, укроп, аскөк және бізге сарымсақ керек болады. Алдымен жұмысты сарымсақтан бастаймыз. Сарымсақты осылай судың ішіне салып, араларын ашып тастаймыз. Сонда бізге тазалауға ыңғайлы болады. Бізде шамалы көптеу сарымсақ керек. Мен көптеу салып жамбабын осы салаттың ішіне. Дәмі өте керемет және витаминдері өзінде қалады. Ештеңені біз қайнатып еғымаймыз, жай ғана сыртынан стерилизация жасаймыз. Бізге ашуға ыңғайлы болу үшін осындай суға салып қоямыз. Міне осылай жуып тазаланған қызанағымыз үстіне қайнап тұрған ыстық суымызды құйып аламыз. Ыстық суды құйған соң үстіне осындай леген немесе үлкендеу нәрсені жауып 10 минутке қойып қоямыз. Сарымсағымызды жуып дайындап алдым. Кейіннен осыны ұсақтап турап аламыз. Қызанақтарымыз дайын болғанға дейін. Міне осы 10-15 минут шамасында менде уақыт өтті. Суын төгіп тастаймыз. Суын төгіп болған соң қызанағымыздың сыртқы қабатын осылай етіп шешіп аламыз, тазалаймыз. Міндетті түрде сыртын тазалаңыздар. Себебі осындай ашып жеген кезде осындай сыртқы қабығы басқаша болып тұрады, егер сыртымен бірге жабатын болсаңыздар. Міне осылай ыстық суға салған соң жеңіл үсті аршылады. Егер қызанақтарыңыз кішілеу болса, бұны бөлудің қажеті жоқ. Мен қызанақтарым ірілеу болғандықтан 2 немесе 3-ке бөлдім. Ұсақтап жібермеңіздер. Аскөгімізді турап алдық. Кейіннен менде осылай қазір банкамдың көлемі 1 литрлік банка, стерильный, құрғақ банка. Асты жағына сарымсақ, аскөгімізді салып, үстінен қызанақтарымызды тереміз. Қабаттап тереміз. Астына мұны салып алдық. Міне тағы да үстіне сарымсақ, аскөгімізді салып, тағы да үсті қабатына қызанақтарымызды тереміз. Нығыздап саламыз, бірақ езбейміз, үстіне басудың қажеті жоқ. Міне банкамыз жартысына толған кезде әрбір банкамыздың ішіне 1 шай қасық тұздан саламыз. Тұз сапқан соң тағы да сарымсақ, аскөк және қызанақтарымыз тағы да тереміз. Ең жоғарғы қабатына тек қызанақтар теріледі. Үсті жағына сарымсақ немесе осындай укропымызды салмаңыздар. Себебі бұны стерилизация жасаған кезде сыртына қарап ағып кетеді. Сондықтан жоғарғы қабаты тек қызанақтар болу қажет. Соны ескере отырыңыздар. Міне осылай тағы қызанақтарымызды салдым жоғарғы қабатына және өзінен шыққан суы согының үстіне құйып жібереміз банкамыздың ішіне. Міне осылай аздаған суы шықты. Осылай құйып аламыз, бірақ бұл сол жеткіліксіз. Міне осылай асты жағы, осы листіміздің асты жағы мұздай болу қажет. Соны ескере отырыңыздар. Ыстық листтің үстіне тағы осындай банкамызды салып қоймаңыздар. Банкамыз жарылып кетеді. Осындай өзін салып, үстінен сразу осындай банкаларымызды салып, тура 20 минут стерилизация жасаймыз. Банкамыз стерилизация жасағанға дейін арада осындай 2 қызанағымды алып, үкіштен өткізіп, және осындай ситадан өткізіп, согыны шығарып алды. Менде қою сок болғандықтан үстіне шамамен 1-2 ас қасық су қосып жібердім. Себебі өте қою. Мына согымыздың ішіне шамамен аздаған тұзымызды салып, газдың үстіне қойып, тура 5-7 минут орта отта, төменде отта, мына осындай отым көрініп тұрыпты, қайнатып аламыз, сок дайындаймыз. Менде 5-6 минут шамасында уақыт кетті. Міне банкаларымыз стерилизация жасап болдық. Тура 20 минут уақыт өтті. Міне осылай мантықасқамыздың ішіне шығарып алдық. Енді осына қақпақтарын ашамыз. Және жаңа қайнатқан ыстық согымызды құямыз. Толмаған жеріне осына сок құямыз. Егер қызанақтарымыз қалмай жатса, сосын согын
үстіне езіп салуға жай ғана қайнаған су құйсақ болады. Міне осылай толтырып құямыз, міндетті түрде толтырып құямыз. Міне осылай 70% уксус эссенциясы, 70%, бұдан төмен істеткен емеспін. Міне осылай жарты шай қасық қосамыз. Міне осылай жарты шай қасық көп болып кетсе, қышқыл тартып кетеді. Міне осылай жарты шай қасық. Шамалы көптеу болып қалды. Міне жарты шай қасықты салып, үстіне қайтып өзінің қақпақтарын жауып, міндетті түрде толтырыңыздар, шамалы сыртына қатты ештеңе кетпейді. Енді үстіні жай ғана бұрап жабамыз. Міне осылай сыртын жақсылап бұраймыз. Бұраған соң мен астына тағы да видеоларымда айтып өтем, астыңғы жағында резиналары жақсылап жабылу қажет. Соны ескере отырып қараңыздар. Көбісі осындай барлығын дұрыс жасадым, бірақ банкам атылды деп айтады. Сондықтан асты жағы жақсылап бұралғанына қараңыздар. Міне осылай 15 сағат уақытымыз өтті. Салатым шамалы жылы, үстіндегі одеялымды ашып тастап, мен сіздерге көрсетіп жатырмын. Бұл салаттың түрі де өте әдемі болып шығатын салат, және дәмі де өте керемет. Егер жасап көрсеңіздер, өкінбейсіздер, міндетті түрде жасап көріңіздер. Жасалу жолы да оңай, қиын жері жоқ. Негізі қазір мен видеоға жай ғана 2 банка жасап көрсеттім. Негізінде бір жасалғанда кемінде мен шамамен 10 банка шамасында жасаймын. Бұл салат түрі бізде қою тамақтарға, екінші тамақтарға арналған, майсыз және өте осындай пайдалы, витаминге осындай мол салат. Видеоның соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Сіздермен бірге болған Диана. Видео ұнаған болса лайк басып, арнаға жазылыңыздар. Сау болыңыздар.